Ал енді ағайындар, бүгін мінекей ғажайыптың үстіне шығып тұрмыз тағы да. Бұл енді мына жер биік Қарматай тауы деп аталады екен, жаңа айтып өттім. Осы ракелжі білген жоқ, мына Құлтастан қарап тұрып оқып тұрмын мен. Бұл Қаракесек руы, оның ішіндегі Алжанның тайпасы, Сақалдының баласы дейді. Біртаманның баласы Матай Батыр деп жазған. Батырын анықтап жазыпты. Біртаман Матай Батыр деп. Уфат болған 53 жасында дейді. Яздырды, қылдырды, мұны баласы. Алда берген. Бар ма шежіреде? Алда берген. Дұрыс сонда. Мына осы кісінің баласы ғой да. Бәсе мынада жазылыпты алда берген. Мына Сақалды дегенде сонда Сақалдыны босқа айтпайды, сонда значит қара сақал дегенде шығып тұр ма? Енді ол сендерге толық дәлел, мына Сақалды деп тұр ғой мұнда. Қара сақалды айнық деп айтады. Қара сақалды айнық десе, міне Сақалың дайын тұр, мінекей көріп отырсыз ба? Екі бала тараймыз. Иә. Үлкені есіл, одан кейін сол болды. Оның бір екі баласы бар. Айнық, сосын арық деген. Иә. Боз-бозы әлжан шығады, мынау әлжаннан шығып тұр. Прямой атасы. Енді мен, бұлай кім тұрып жібересің ба? Мына жерде, міне, мен келешекте бір оқытам дегендер болса да, пожалуйста, міне екі точкасы менен Сақалды деп жазып тұр мұнарада. Значит, қара сақал болған рас болып тұр. Ертеректе басында ағашта. Иә. Қара сақал, Қаракесек деп тұрған. Иә. Заған бері керек. Міне яғы Ақбота Сәңкібай ғой. Иә. Бұл араға мен келіп кеткенмін, Ақбота Сәңкібайға бір спор болып, иә. Мына араға биік точка есебінде геологический разведка қойған екен. Батырлар жатқан жерге қояды деп. Әне жерде бір құлпастыр ғой, оқиық та онда. Кеттік.